Саламатсыздар ма студенттер. Түркі халықтары тарихы пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы бізде Алтын Орда мен Моғолстанның ыдырауы деп аталады. Яғни алдыңғы тарапта естеріңізде болса, моңғолдар дәуіріндегі түркілерді өткенбіз, сол кезде моңғолдардың құрылуы, одан кейін моңғол империясының қазақстанның орта азияға жорықтары, кейін моңғол ұлыстарының құрылуы құрылуын қарастырдық. Енді одан кейін Алтын Орданың құрылуы моңғол ұлыстары Жошы моңғолының орнында. Енді бүгін осы Алтын Орда мемлекетінің ыдырауы, Моғолстанның ыдырауы және сол кезде пайда болған Ақ Орда, Моғолстан мемлекеттері туралы қарастырамыз. Енді жалпы өздеріңізге жалпы Алтын Орда тарихының түркі халықтар тарихында маңызы ерекше зор. Себебі президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев 2019 жылы Алтын Орданың 750 жылдығын атап өту туралы қаулысын шықты. Яғни ол республика көлемінде де қатаң өткізген болатын. Яғни осыған орай Алтын Орда тарихына бұрында да біраз еңбектер бар болатын, және тағы да көптеген еңбектер жарық көрді. Солардың жалпы Алтын Орданың түрік халықтарындағы орны ерекше деп айтамыз. Оның ішінде біз қазақ халқының да қазақ хандығының құрылуында да Алтын Орда мемлекетінің өзіндік орны бар. Міне енді әдебиеттер тізімінде мен осы соғыс шыққан мемлекеттерді қарастырып отырмын. Сосын және тағы айтып кету керек, мынау Қазан қаласында жаңағы Алтын Орданың мәдениеті және тарихы сериясы бойынша көптеген еңбектер жарық көрді. Олардың қатарында мысалға Ғалия Ахметованың Мерғалиевтің қамалық еңбектерінен туған болады. Одан кейін Өскенбайдың еңбегін айтуға болады. Жошы тарихына қатысты. Бұдан басқа Белоусовскийдің де еңбектері тұр. Және белгілі түрік халықтарын тарихқа арналған еңбектердің осы мәселені қалтырды қанты. Алтын Орда ыдырауы Моғолстанның ыдырауы сияқты тақырыптарды қарастыруға болады. Енді негізгі бүгінгі дәрістің сұрақтарына оралатын болсақ, бізде негізінен Алтын Орда территориясына этникалық қатыстар және Алтын Орданың ыдырауы деп тұрған мәселе, және Алтын Орда деген саяси тарихта Моғолстан мемлекеті және темір мен оны құтқаны империясы деп аталатын мәселе. Жалпы моңғол дәуірінен кейінгі кезең бұл шығыс дешті қыпшақ Жетісу және оңтүстік Қазақстан халықтарының бірігуімен сипатталады. Яғни қарап отырсақ, мынау бізге белгілі бұрынғы мынау қыпшақ хандығы оның батыс бөлігі болып шығыс бөлігі соның шығыс аймағы, одан кейін Жетісу аймағы, оңтүстік Қазақстан сол моңғол дәуірінде. Және бұл бөлік 14-ші ғасыр мен 16-шы жылдарда құрылды. Оған дейінгі тарихи әдебиеттерді қарап отырсақ, осы кезеңге дейінгі Түркістан аймағы және осы кезеңнің бастапқы сатысында дешті қыпшақтағы, Орта Азиядағы, яғни Мәуереннахр нахыры Шыңғыс әулетінің ерткенде моңғол дәуіріне тоқтау мүмкіндігі жоқ бірнеше мемлекет. Яғни олардың қатарында Ақ Орда, Моғолстан, Әбілқайыр хандығы болған. Яғни алып империя Алтын Орда империясы ыдырайды, оның орнына енді жаңағы айтып отырған мынау шығыс екіұшты қыпшақ бөлігі, оңтүстік Қазақстан аймағы және Жетісу аймағы осылар жатады. Және ол қандай шығыс Түркістан. Енді осы жерде жаңа Алтын Орда ыдырағаннан кейінгі деп еңбектердің кейбірін айтып кеттім. Мәуереннахр, Моғолстан деген жаңағы территорияда айтып кеттім. Қайтадан қарап отырсақ, Мәуереннахр деп отырғанымыз қазір Өзбекстан, Тәжікстан территориясы, Моғолстанды білесіздер өздеріңіз, Жетісу аймағы, иә? Кейін сол жерде қазақ хандығы құрылған. Енді осы алып Алтын Орда державасының ыдырауы. Осы державаның ыдырауының басты себептерін ашып өтсек, біріншіден біз этникалық оның құрамында көптеген этникалық топтар бар. Және ол қаншама елдерді біріктірді, қол астына біріктірді, үлкен державаларды біріктірді, берілді.
Bu İngilizce kuramındaki etnikal erkekli halkların birleştiklerini kullan. Odan kiyin barlık mümkünlükleri tənlisi bunu aksiyonlar arasında da birleştik. Yani 14. asırdan bastır, altın ordanda şıkır kışlıklar şüphesi. Odan kiyin 14. asırın 2. arasında birbirlikten kazasından kiyin altın ordanın sultanların arası jana aytkan Alauzu tıpkı şiirinsizlik. Mısalı, bir anda mısalı, 1560-1580 yılları Altın Orda tağıda 25 alanı. Yani, biriktim tıraksız olu. Birinin son biri biriktim kalası. Bu yüzden, 25 yılı 25 alanı. Yani bu biriktim uzay, jiyal olsa o, bu biriktim tıraklığın təsir etik. Одан кейін Орталық Азиядан Әмір Темірді тоқтамыстың шабуылдарына қайтты. Осы Әмір Темірді тоқтамыстың шабуылдары, яғни әсіресе бұл шабуылдар 1380-1395 жылдары әрмен қарай жалғасып, мына шабуылда Әмір Темірді тоқтамыстың ең бірінші тоқтамыс шабуылда айтса, Алтын Ордада билікке қол жеткізеді ғой. Одан кейін билікті қол жеткізіп, ол күшейе бастайды да, бірақ одан кейін o kezinde bir jaq bolgan Əmir Temirni tutqanlıqtan arasında şalı. Yani o 1380-1390 yılları Aqsaq Temirnin altınızdan xanı bolgan tutqanlıqtan arasında şalı. Yine osının barlığı altınızdan xanı bolgan. Yani mına jerde aytıp ketmek kerek, sırtqı soğuklarda da mısalğa 1380 yılğa ilgili Ресеймен, Орыстармен болған соғысты кезінде Куликова даласындағы Мамайхан мен Дмитрий Донской арасында. Бұл шайқастың маңызы сол, бірінші Алтын Орданың мен орыстар арасындағы соғыста орыстардың басымдылығы. Осыдан кейін бастап халықаралық жағдайда да Алтын Орданың күші басты. Және осы жаңа айтып отырған Новгород-Торгород-тар, Ақтемір, Тоқтамыстың арасындағы соғыстар және не осындай осы процестер үстір жүріп жатқан кезде жаңағы мен айтқан этникалық құрамдағы этникалық кейбір топтардың ұмтылуларға қатар шығады. Сондай бірлестіктің бірі бұл Ақорда. Яғни Ақорданың өз туралы айтып беретін болсақ, яғни 13-15 ғасырдың басында шығыс Дешті қыпшақ жерінде Ақорда мемлекеті өмір сүрді. Ол моңғол сатқыншылығынан кейін Қазақстан жерінде пайда болған бір мемлекет. Ақорданың негізін сатқалаушы Зер жошының үлкен баласы Орда ежелгі 1226-1280. Енді осы Рашид Ад-Диннің жазуына қарағанда 14-ші ғасырда жошы ұлысының шығыс бөлігін, яғни сол қанатын әкесінің тірі көзінің тірісінде дейді жошының үлкені Орда ежелгі алды деген дерек. Ал Әбілғазының айтуынша, яғни түріктер шежіресі орта ғасырлық түріктер шежіресі авторы 17-ші ғасырда бұл ел кейінірек өмір сүрді. Осынау жерде оған інісі Бату хан 13-ші ғасырдың орта кезінде бөліп берді деген деген. Ақорданың территориясын көрсетіп кетейік, қарап отырсаңыз кетейік. Жошы ұлысының Алтын Орда территориясының дәл соның орнын алып жатыр. Ордан мирасқорлар ішінде дербес билеушілер болды. Кейде 14 жасында 7 жасында Алтын Орданың билігі әлсе бастады екен. Алтын Орда күшейді, ел жоғары тұрақтана жетті. Территориясы Қазақстан батыс өзенінде Ертіс өзеніне дейін, оңтүстікте Сырдария алқабы, Арал, батыста Еділге дейін, екі жақта Ертіске дейін. Осы Ақорданың территориясы болды. Солтүстікте оңтүстіктер ормандарына дейін жетеді. Астанасы Сығанақ қаласы болды бұл Сырдарияның ортасында. Халқы негізінен түркі тілді тайпалар еді. Енді осы Ақорданың тарихын өзін бірінші кезеңдер бөліп қарастырсақ. Бірінші кезеңде шығыс Дешті қыпшақ жерін Алтын Орданың билігінен азат ету жолындағы күрес. Бұнда қарап отырсақ, Алтын Орда құрылып тұрған кезде соның кезінде Ақорда әрекет етіп, Ақорданың билеушілері сол Алтын Ордамен таласқан. Екінші кезең Ақорда хандарының Алтын Ордасымен араласады. Яғни ол
аралашуу. Одан кийинки соңку кезең Мауреннахр бийлиги билүүчү Әмірхан оның ұрпақтарын басқарды. Неге осындай үлкен үш кезеңді басынан кешірді дейміз? Мемлекетті орда жерден шыққан, орда ежелден шыққан хандар басқарды. Алғашқы ханы Сасынбұға 1369-1405 жылы келді. Және оның мұрагері Ерден хан ол 1315-1326 жылы. Ал ақорданың алтын орданың оқшауланы, соның оқшаулануы, яғни белгіс өліккенуі ол 14-ші ғасырдың 2-ші ширегінде Ерденнен Мүбәрәк Қожа хан. Бірақ Қожа хан 1320-1340-ке дейін алтын ордаға бағынбай белгіс. Одан кейін Шынтай дейтін хан болады 1344-1341 жылдары. Орыс ханның кезінде 1361-1376 жылдары Ақ орда алтын ордадан бөлініп, тәуелсіз хандық болды. Жаңағы мен айтқан 14-ші ғасырдың 2-ші жартысы. Осылай тәуелсіз хандық болды. Ақ орда орыс хан тұсында едәуір нығаяды. Әйгілі тарихшы Қыдырғали Жалайырдың айтуынша орыс хан өз заманының қуаты да құдіреті батыл билеушісі. Ол Ақ орданың саяси тәуелсіздігін нығайтуға мейлінше күш жұмсайды. Оның сыртқы саясат негізінен Әмір Темірдің сақтықшыл жорығына тойтарыс беруге бағытталды. Жаңағы мен айтқан үшінші кезең. Ал ішкі саясатта Ақ орданың экономикасын өркендетіп мемлекеттің қуатын арттыруды көздейді. Ол ең алдымен Сырдария алқабындағы отырықшы егінші аймақтарды егін шаруашылығын кеңейтуге және осы өңірдегі шаруашылық мәдениет орталығы болған қалаларды көркейтуге бағытталды. Сонымен қатар Орыстан осы Алтын Орда тағы жолындағы күрескерлер белсене қатысып, ол хан болып нығайып алған соң ішкі феодалдықты қойып Алтын Орданы өзіне бағындырды. Бұл мақсатын жүзеге асыру үшін 1368 жылы Еділ бойына жорық жасайды. Яғни 1373-1375 жылдары ол сарай кеткені, қаржы тапқанды, астыртындалып тама болғандарын бағындырды. Бірақ Алтын Орданың уақытша билеушісі Мамайды жеңе алмайды. Және ол бұл кезде Ақ орданың өзіне әмір темір тарапынан қауіп төнгендіктен орысқан Сырдария бойындағы өз иелігіне. Ол өзінің қайтар жолында Алтын орданың жаулау кезінде өзіне көмекке келмеген жошы әулетінің бірі Маңғыстау аймағының билеушісі Түйеқожаны өлтіреді. Оның баласы енді осы жаңағы айтып отырған орысханның баласы тоқтамыз Әмір Темірге. Бұл кезде кешіресіздер мына жерде міне Түйеқожаны бағындырттың ма өлтірттің ма, сол Түйеқожаның бағасы баласы енді бар орыс тоқтамыз. Ол Әмір Темірге барып паналайды. Қауіп төнгеннен кейін темірді бір жағдайды пайдаланып тоқтамызды өзіне пайдаланып Ақ ордаға қарсы әскер жасақтап, сонымен тоқтамыздың алғашқы жорығы 1375 жылдары болады, бірақ ол сәтсіз аяқталады және жеңіліске ұшырайды. Сол сияқты бұл соғыста орыс ханда біраз шығынға ұшырайды, оның баласы құтылыққа қаза болады. Әмір Темірде жаңа әскер алған тоқтамыстың екінші жорығы тағы басталады. Оған орыс ханның ұлы тоқтақия басқарған Ақ орда әскерлерімен соғысқа отыра келеді. Мұнда да тоқтамыстан жеңіледі. Тек төртінші жорығынан кейін ғана тоқтамыс Ақ орданың темір басқыншылығына қарсы күрестің негізгі ауыр салмағы орыс ханда. Орыс басында орыс ханның өзі де қаза табады. Сонымен орыс хан Әмір Темірге қарсы жорықта қаза табады. Тоқтамыс орыстың баласы Темір Мәлікті 1390 жылы жеңіп Ақ орданың билеушісі болды. 1370 жылы. Ақ орданың әскери күшіне ие болған тоқтамысымен 1380 жылы Алтын орданы да күшті бекітуге қолданды. Сөйтіп ол бір мезгілде 1380-1395 жылдары Ақ орда мен Алтын ордаға хан болды. 14-ші ғасырдың 80-ші жылдары тоқтамыс Ақ орда мен Алтын орда жерін түгел бағындырып Әмір Темірге өзі қарсы шығады. Кезінде осы Алтын ордаға жорыққа бірге бір одақ болған Әмір Темір мен тоқтамыс арасында жанжалдасты. Осы кезде Әмір Темір мен тоқтамыс арасында ұзаққа созылған қанды соғыс, онан сайын Алтын орданы ыдырата бастайды.
1995 жылы Кавказда Пирей өзенінің аңғарындағы шешуші шайқаста Әмір Темір тоқтамысты жеңіп алтын орданы. Міне жаңа басында келтірген балалар алтын орданың ыдырауының себептері осылайша жаңада жоғарыда келтірілген саяси оқиғалар басты басты оқиғалар нәтижесінде ыдырауы он төртінші ғасырдың аяғы мен он бесінші ғасырдың басында сыртқы саяси ауыр жағдайлармен ішкі қақтығыстар ақ ордаға да әсер етті. Сөйтіп бұл кезде ақ ордада да енді он бесінші ғасырдың басына қарай мемлекеттің әлсіреуі байқалады. Оған әсер еткен әмір темірдің тонаушылық соғыстары және ішкі қақтығыстар. 1420-1428 жылы осы ханның немересі Барақ хан біраз уақыт бойы Ақордада өз әулетінің билігін қалпына келтіреді. Ақорданың соңғы ханы Барақ Самарқанның билеушісі Темірдің немересі Ұлықбекті жеңіп, Сырдарияның бойындағы көптеген қалаларды өзіне қаратады. Бірақ ол да көп ұзамай қаза табады. Сосын Ақорданың жеріндегі билік Шайбан ұрпағы Әбілқайырдың қолына көшеді. Яғни қарап отырсақ, Алтын Ордадан кезінде билікті алған Ақорда қараңыздар 15-ші ғасырдың 30 жылдарына қарай әлсірейді да оның орнында ондағы билік иесі Шайбан ұрпағы Әбілқайырдың қолына көшеді. Мен жаңа ең басында айтып кеткенім балалар Алтын Орда ыдырағаннан кейін ақ орда пайда болды. Әбілқайыр және моғолстан ноғай саяси жағынан іс жүзінде дербес экономикаға тәуелсіз болған сыртқы саясатта өзінің бағыт бағдары билеуші хандарының әулетті жүйесі бар ақорда мемлекеті бірлестігі сонымен 14-15 ғасырлардағы шығыс кешкі қыпшақ пен түркістан жеріндегі этникалық топтардың тайпалар мен халықтардың басын қосып біріктіруде маңызды рөл атқарды. Яғни өткенде де мен сіздерге осы семинар барысында ақордаға қатысты мәселе болған кезде ақорда мемлекетінің рөлі не деген сұрақ қойған болатынбыз. Сонда сіздерде жауап бердіңіздер. Яғни осы шығыс дешті қыпшақ пен түркістан жеріндегі этникалық топтардың тайпалар мен халықтардың басын қосып біріктіруге маңызды рөл атқарды. Кейін ақорда мемлекеті қазақ хандығының құрылымында негіз болды. Келесі мемлекет осы Алтын Орда ыдырағаннан кейін пайда болған моғолстан хандығы 14-ші ғасырдың ортасы мен 16-шы ғасырдың басында оңтүстік шығыс қазақстан аумағы осы моғолстан мемлекетіне кірді. Мемлекет 14-ші ғасырдың ортасында Орта Азияның солтүстік шығыс бөлігі Жетісу мен шығыс Түркістан жерінде Шағатай ұлысы ыдырағаннан кейін құрылған болатын. Қарап отырсақ, әуелей Шағатай жошы ұлысы деп моғолстанды үшке бөлетін болсақ, соның Шағатайының орнында мінекей моғолстан мемлекеті құрылды. Моғолстан мемлекетінің негізін салушы Дулат тайпасының көсемі әмір Дулатшы. Енді осы Моғолстан туралы деректерді біз көбіне Мұхаммед Қадар Дулатидің тарихи рашиди еңбегінен аламыз. Басты алғашқы ханы Тоғлық Темір ол Моғолстан билеушілерінің әулетінің негізін салушы болып есептелді. Астанасы Моғолстан іле алқабындағы Алмалы қаласы болды. Территориясы оңтүстік шығыс Қазақстан, Қырғызстан және Қазақстан территориясын тағы қарап жіберіңіздер. Қазіргі мінекей қарап отырсақ, мына оңтүстік Қазақстан, Балқаш өңірі, Қазақстан территориясын салыстыратын болсақ, шығыс Түркістан Қытай территориясын алатын. Орталық аймағы Жетісу, яғни Моғолстан атауы моңғол сөзінен шыққан деп келтіріледі. Өйткені түрік және парсы деректерінде моңғолдарды осылай атаған. Халықтан негізі дулаттар, қаңлылар, керейттер, арғындар, үйсіндер, барластар, тағы да басқа түрлері тіркелген моңғол тайпалары. Олар мемлекет атауына сай моңғолдар деп аталды. Осынау тайпалардың Жетісуды жайлайтын едәуір бөліктен қазақ халқының құрамына енеді. Және оның тянь шань өңірі мен шығыс түркістанды мекендейтін екінші бөлігі қырғыздар мен ұйғырлардың. Осылардың ішінде ең үлкені бұл дулаттар тайпасы еді. Дулаттарды сіз білесіздер, қазіргі ұлы жүздің құрамындағы топтар. Моғолстанның саяси тарихында феодалдық соғыстар мен ішкі қырқыстар, көрші мемлекеттер тарапынан жасаған шапқыншылықтарға тойтарыс беру жағы ұлттырды.
Сол темір, темір мұнда 361 жылы Новый Нахрут түгел басып алып, баласы Ильяс Қожаны дүниеге келді. Кейін ол әкесінің орнына 1368 1385 жылы Моғолстан билеушісі болады. Не осының тұсында өзара қатты соғыстар басталып, Моғолстан да бірінші бөлікке бөлініп кетеді. Дулат әмірі Камараддин жетісуді еңке төре Элемен Тарбаға атайды дейді. Бір Моғолстанның өзіне осылай бөліктер осындай осы сәтті пайдаланған Әмір Темір 14-ші ғасырдың 70-ші жылдары Моғолстанға бірінші рет шақырту жасайды. Ақыр соңында Қызыр Қожа хан Моғолстан ханы Темірдің вассалымын деп мойындайды. 15-ші ғасырдың бірінші жылы Моғолстанға бір жағынан тағы да келесі қауіп ойраттар тарапынан төнеді. Осы ойраттарға қарсы соғыста Уайс хан көзге түседі 1428 жылдары батыл қатысып көрсетеді. Ұзақ соғысады. Өз ордасын құртқанын Іле Бақ деген жерге көшуге мәжбүр болады. Уайстың баласы Есенбұға кезінде, яғни бізге Есенбұғаны сіздер білесіздер қазақ хандығына қатысты оқиғалар айтады. Иә? 15-ші ғасырдың 30-шы жылдарының басында билікке келеді. 15-ші ғасырдың 50-шы жылдарының аяғында батыс Моғолстанға жәнібектен керей сұлтандары көше бастайды. Сөйтіп оларға Моғолстан ханы Есенбұға жер бөліп берді дегенді біз білеміз, бұл оқиға. Енді осы жерде Есенбұғаның қазақтарға келген қазақтарға жерді бөліп берудегі мақсаты не дегенде оның да өз мақсаты болады. Ол жер бұл кезде Моғолстанға ойраттар қайта қайта соғысып тұрады. Сол қазақтар ойраттарға темір әулетіне қарсы әскери күш ретінде пайдалануға тырысты. Және сол сияқты Әбілқайыр ханмен қарсыласы оны өзінің інісі жүніске қарсы қойып деген жүніс хан тұсында мемлекеттің жағдайы біраз нығаяды, бірақ ол 1417 жылы жетісуға шабуыл жасаған жүніс ханның баласы сұлтан махмұт хан 1417-1417 жылдары жетісуда және сырдария қалалары үшін қатысқандар. Моғолстан билеушілері ең соңғысы жүніс ханның немересі сейіт хан 1514 жылы қашқарияны басып алып шығыс түркістанда моғолия атты жаңа мемлекет. Жетісуда қазақ рулары мен тайпалар 60 жылдан бастап қазақ хандығының құрамына өтеді. Не қарап отырсақ, 15-ші ғасырдың басына қарай Моғолстанда қырау процесі жүреді. Сөйтіп 16-шы ғасырдың басында феодалдық өзара қырқыстар, халық наразылығының жиілеуі және олардың қазақ хандығына барып қосылу салдарынан Моғолстан бірақ жеке мемлекет болып өмір. Моғолстан қазақ хандығының құрылуына және қазақтың өз алдына жеке болып қалыптасу басын аяқтауына территориялық тірек және саяси экономиканың негізі. Міне студенттер қарап отырсақ осы Алтын Орда ыдырағаннан кейінгі Алтын Орда мемлекетіндегі және Моғолстан территориясындағы этникалық процестер осындай нақты дамыды. Мемлекет Алтын Орда империясын құрап оның орнына жаңа көше мемлекеттер құрылды. Және олар сонда билеттері бірінен соң бірі ауысып тұрды. Міне осылай енді алдарыңызға бекіту сұрақтары қойылып отыр. Алтын Орда мемлекетінің бытырақ қалыптасу себептерін атаңыздар және оларға сұрақтарыңыздар. Алтын Орда мемлекетінің түркі халықтары тарихын алатын орнына баға беріңіздер. Ақ Орда мемлекеті қалай құрылды? Моғолстан ханының тойы қандай халықтар қалыптасты? Моғолстан ханы Есенбұғаның қазақ сұлтандығының сұлтандығынан жиіп өзінің осымен дәріс аяқталды. Сау болыңыз.